Сәлеметсіз оқушылар. Дүниетану сабағын бастаймыз. 2-ші сынып, 29-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы адам өмірінде табиғат жағдайының алатын орны. Сабақтың мақсаты сен, тау, өзен, көл туралы мағлұмат аласың. Адам еңбегіне жергілікті жер жағдайының қалай әсер ететінін білесің. Тірек сөздер жазық, көл өсімдік жануар. Арман, балалар алдарында Қазақстанның физикалық картасы берілген. Одан таулар мен жазықтарды, өзендер мен көлдерді көресіңдер. Картада таулар, қоңыр жазықтар жасыл және ашық сары түске боялған. Тау жер бетінің биік түсі, жазық жер бетінің біркелкі тегіс болып келетін кең алқабы. Таулар Қазақстан аумағының қай бөлігінде орналасқан? Олар қалай аталады? Картадан жазықтар мен тірі көлдерді таңдар. Қазақстанның оңтүстік және шығысында орналасқан Тян-Шан, Алтай, Алатау, ірі көл Каспий, Балқаш, Зайсан, жазықтар солтүстік Қазақ жазығы тұрады. Қазақстанның физикалық картасы берілген. Адамдар тауда, жазықта, өзен көл маңында шөлді жерде де өмір сүре алады. Адам өмір сүру жағдайына табиғаттың да өз әсері бар. Таулы немесе жазықты жерлерден пайдалы қазбалар өндіріледі. Далаға егін егеді, жайылым жерлерге мал жаяды. Өзен көлдерден балық аулайды. Егіншілікпен және мал шаруашылығымен айналысу үшін қандай табиғат жағдайы қолайлы болады? Ылғалды, қатты ыстық емес, желсіз тынық. Өсімдік өсіру үшін ылғал мен құнарлы топырақ керек. Мұндай табиғат жағдайы Қазақстанның солтүстігінде, оңтүстігі мен оңтүстік шығысында кездеседі. Бұл аймақтарда адамдар егін шаруашылығымен ерте кезден бастап айналысқан. Қазақстанның сусыз аймақтарында тұратын адамдар жыл бойы мал жайылымын бір жерден екінші жерге ауыстырып отырған. Олар су табу үшін барған жерлерінде терең тұрақтар қазған. Осылайша ата бабаларымыз көшпелі мал шаруашылығымен айналысқан. Ақмарал, біздің айналамызды табиғат, ауа, су, орман, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі қоршап тұр. Адам табиғаттың бір бөлшегі болып есептеледі. Сондықтан табиғатсыз өмір сүре алмайды. Адам табиғаттан алатын өнімдерді қорек етеді, оларды кейін ретінде пайдаланады. Ежелгі адамдар табиғаттың берген сыйын, дайын сыйымен ғана өмір сүріп келді. Ежелгі адамдар тақырыбын еске түсірулер бұл әңгімемен айналысты. Ежелгі адамдар терімшілік және аңшылықпен айналысады. Ежелгі адамдарға жеуге жарамды өсімдіктер табу қиынға соқты, жануарларды ұстау мүмкіндігі азайды. Уақыт өте келе адамдар өсімдікті қолданып өсіруді үйренді. Жабайы жануарларды қолға үйретті, сөйтіп адамдар табиғатқа тәуелді болудан құтылды. Сызбаны қара, табиғатта біз не аламыз? Біз табиғатты оның дәрумендер, көп көкөністер, үйіміздің құралдарын аламыз. Біз өзімізге қажетті азық түлік өсімдіктерді жануарлардан аламыз. Адамның күнделікті тұрмысына әртүрлі заттар керек болады. Оларды жасауға қажетті материалдар да табиғаттан алынады. Адамдар өз ағзасына пайдасы бар өсімдіктерді қолдана бастады, демек адам табиғатсыз өмір сүру мүмкін емес. Арман, енді біз өмір сүріп жатқан табиғат жағдайына бақылау жасап қояйық. Топқа бөлініп, төмендегі тапсырманы орындаңдар. Әрде өз жерінің табиғат жағдайының қолайлы және қолайсыз жағын анықтау қажет. Бірінші топ, карта мен мәтінді пайдаланып, өзің тұратын жердің жер бедерін және өзен көлдерін тауып анықтаңдар. Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан жер бедері жазық көлдері, Ақкөл, Билікөл өзендері аса талас. Екінші топ, сурет пен мәтінді пайдаланып, өзің тұратын жердің климатының ерекшелігін түсіндіріңдер. Климаты континентті, жазы ыстық, қысы суық. Үшінші топ, сурет пен мәтінді пайдаланып, өзің тұратын жердің өсімдіктер дүниесін анықтаңдар. Жусан, бидайық, баялыш, жантақ. Төртінші топ, сурет пен мәтінді пайдаланып, өзің тұратын жердің жабайы жануарлар мен үй жануарларын анықтаңдар. Жабайы жануарлар қасқыр, түлкі, қоян, сарышұнақ, үй жануарлар түйе, жылқы, сиыр, қой. Мына сөйлемді қалай түсінуге болады? Табиғаттан алатын өнімдер адамды қоректендіреді, емдейді және киіндіреді. Табиғатсыз адамның өмірі жоқ. Көкөністермен қоректенеміз, етік жүктермен емделеміз. Адам табиғатты не үшін сақтап қорғау керек? Адам табиғатты құрметтеу керек. Адам табиғаттан алар пайдасы өте көп. Зиян тигізуге болмайды. Аялап баптау қажет.
өз аймақтарының табиғаты адамдардың өмір сүруіне қолайлы ма қалай ойлайсың? Иә, қолайлы айнала, бау-бақша, егіндік әрі таза ауа.